бізге яқшылық бағалы қараушылар тура эфирде қараша шеркеш өкіметтелі радиокомпаниядың оғай бөлігі. Береміз соңғы хабарларды. Беруімізді әдеттегінші қысқа білдірулерімізден бастаймыз. Қарашай Шеркеш Республиканы халқы иынның кезулі сессиясында республиканың туристлік әрекеті бойынша бірнеше сорауларға түрленістілер кіргістілді. Ол зат бізім юртта туристлердің қауысызлығын сақлауға қаратылған. Республиканың басшысы Рашид Темрезов Москва қаласында Россия Федерациясының экономикалық өрлену бойынша министрінің орынбасары Александр Цибульский манрасты. Йолғыста Қарашай Шеркеш Республиканың ерлерінде орнасқан социал әм экономика яқтан манелі предприятиелерді өкіметлік демеулеу сорауларды көтерділер. Правительство үнді стоп-развод деген социалыға маламадың тамамларын соқтылар. Оның қолығында республиканың правительствасы, Қарашай Шеркеш Республика бойынша ЗАГС управленен басшылығы, оның қолықшылары әмьямағатшылық советі орташылық еттілер. Мұна күнлерде ноғай журналистикасының тебінлесуіне номай үлісін кіріскен адамлердің барысы Магометтің олы Батыр Байысов өзінің 85 еллық мерекесін белгілей егеді. Оның яшау елі ақында Алимат Матакаева хабарлайды. Неғадыр заман осса да, мүлетіне өз пайдасын тейдіріп, оның өрленуіне номай үлістін кіргістіп келген адемлер ямағаттың есінде сақланадылар. Мұна күнлерде юртымыздың ямағатшылығы халқының юрегінде орын тапқан адемлердің бірісі бізім қалемдасымыз Магометтің олы Батыр Байысовтың туғанлы 85 еллығында оны ескереділер. Ол салы яшауын сөзін байланысылы болып келген. Ноғай телерадио журналистикасының тебенлесуіне номай үлісін кіргісткен. 40 елден артық заман юртымыздың яшаушылары радиодан оның черкескін сөйлейміз деп басланатаған беруілерін сақлап тұрғанлар. 70 ел ішінде әрбір адамды бір мұратпа яшайды. Сол мұратлардың көтерісіді толып-толмаса да ертісін көпсі толған деп санаймын. Оны санитарин мәлесіне де, мен құлығымды бекші етерім. О заманда құлықлар ауыр еді. Ауыр деген мәлесін зәт еді. Транспорт еуғы еді, сөйлігінде болып. Көбінші папутын машин барған еуларымызды болды. Особенно мен редакцияда құлықтың заманда, бізді ғыр тетік болмаса, басқа транспорт еуғы еді басында. Тетік бе еретер. 90-шы еллар қыралымызға еңіл болмаған еллар еділер. Болса да, ене со елларда республикамызда ерлі телевидение ашылып, мүлет тілерінде берулер әзірленіп басадылар. Емблайда, ноға журналистикасының ақсақалы Батыр Байысовтың кеңесусіз болмады. Оннан да артық ол бірінші беруді өзі әзірледі. Бірінші телекөрсетуді Батыр әзірлеген, Батыр ашты өзі. Дикторында қолығын етіп, борышын толтырып, өзі ашты. И соңынан біздің телевидениеде кетті. Ноғай телевидение оны 90-шы жылдарда нелер басланған заманда аударылысылар нелер күтірімізді неде тәйінік. Аха, от күтірі тілі басқа тілдерде бар. А біздің тілімізде жоқ, телеберулер, телекөрсетулер деп, оға зылана тарих. Сонымен ашылды, и то Аллаға шүкір, міне телевидениеміз біреудің де қалмай, өзінің құлығын бардырады, соны етіп әнте көп еллар құлығы осын. Сол заманда бірінші күннерді, ноғай телевидение ашылған күннерді, радио бізім ноғай радио журналистлер бізге бек икон, бізге ноғай телевидениеді ашатаған журналистлерге бек икон ярдам еттілер. Олардың бірісі Батыр Магомедович Байысов. Міне сөйлемен бек икон разылығымды сау болсын айтамын оға. Өкінішкі ол сөйлі арамызда ең иконымыз болып тұряғы еді, қаряғы еді, тұрған баса екен, яшаған баса екен сөйліді. Мен есімді, мені бірінші телекөрсетулер ететен заманда ол тешкеріп, қарап, ярдам етіп, мен әнерін алтынайғызын, девет ексін
девиязыксын, мне девицең рулыга деп мага көп ярдәм иттән иде. Сөздүң устасы, калемнең ушында кылыш күше бар икән, ару аңлаган телерадио имбаспа журналистикасының өсүендә өрлөнүндә өзнең атын калдырган, халык арасында сый тапкан Батыр Магомедович Баисов эслеген тармагында етмисләргә yetişкен. Көплеген мактау мусреухатларга, сый грамматаларга, төрле дәрәҗәле баргаларга тиесле булган. Беренчеләрнең санында Караша Черкеш Республикасының сыйлы журналисты деген аттың иесе болған. Бүгін біз оның қалемдаслары Батыр Магомедович Баисовты елі сөздермен әскереміз. Ятқан ерің енетлі болсын дегенде айтамыз. Алимат Матакаев, Аслан Баташев, соңғы хабарлар. Батыр Баисовтың туғалы 85 иллығына аталған беруді июль айының 4-інде қарама болайыз. 30 күннің бойында дүн жолында жүрген мұсылманлар ораза тұтып, дуалар оқып, кешімілікләре яхшы сілерге толтырмаға шалысадылар. Икон халқ ауылының яшаушысы Келдіхан Туркменова бұл сыйлайды, кеш сайын мешітке сығады. Сау күн сөзлерін айтып, тыйып, құдайға қалынып ораза тұтқанларға Келдіхан Туркменова ауыз аштырады, хабарлайды Рабиат Кокова. Яшауында қилансаң, Құдайға инансаң, нәсібіңді яныңнан табарсын дегенше, Келдіхан Туркменова арт-артынан анасын, атасын, қардашын, тетейлерін, ерін ойған соң, ахирет дүниесінде ойлап, Аллаһтың жолына түседі. Бүгінлерде қысқа аяқлы Құраннан бәлінші аятларды яттан оқиды. Құдайдың алдында бес парыз борышын толтырып, намаз қылады, ораза тұтады. Мен кішкенекей қыз болып, менің бек оқымыслы тетеларым бар еді. Абам деп орсы қоларды оқыған медсестреді, қайдан совет председатель болып құлғытты, нетті, ода оқып білетан еді. Но дінге бек со тетеларым. Еще школда оқытан қыз болып, 8 класта женатқан деп бек білетан тетемнан көт тұрсатты язып алдым. Альхамды, Алифлямды, Аятыл Курсиді, Аннасыр, қайдан білем, Альгасыр, Аль-Ағаля, Фалақ, Нас, Күлху, ең сыйлы оқу, Альхамды көтіруді. Зорды үйрендім, ятыннан үйрендім көттіресін. Сөзімді үйрендім, зорды көттіресін, ясылай үйренгенім есімде бек қалады. Міне енді ораза да тұтаман, Аллаға шүкір намаз да қаламан, халықтың арасында да үйремен. Аллах жолында да біреу құлық өтпе керек. Икон халқы ауылында ораза тұтып, бес уақыт намазын қылып, шынты мұсылман жолында жүре таған инсанлардың саны аз тұл. Құранда айтылғанша, ифтарда оларға ауыз аштырып, алдыларына түрлі аслар емзи әпетлер тізгенлерді икон сауап алып, ораза тұтқан деп белгіленеділер. Ма келіп тіледілер, қазанық жұман етпе, адам жоқ еді мұнда. Аллаға шүкір, халқы жиылады, келеді, өлілерін сыйлайдылар. Қартларды сыйлайдылар, қартларды сыйлағанмын өзім өлілерінде еске түсіріп, зорға оқытып, ода өлісін сыйлағанда бек егізады. Сонда келеді, келеді, Аллаға шүкір келеділер. Ашым. Даже городтанда келеділер, мұнда ауылда көміл көмілдері бар, городта көмілдері, ауылға келіп, туған еріне көмілдері. Сорға қазына яқыларын жуып, тазалап, тазалық босын мешітте деп, оқуымда келіп, біраз ерте келіп, мұнда имағын келіп, оқып-оқып, әдемлеріне бақсылап, сүйтемен. Рабиат Кокова, Аслан Баташев, соңғы хабарлар. Дағыстанның Ноғай районының орталығы Терекли мектепте басшы болып Зейдулла Аджи Байрамов ярым ел артта келген. Сосы қысқа уақыттың ішінде ауылда игі түрлі істер басталдылар. Толы хабар біздің корреспондент Фарида Сейдахметованың репортажында. Зейдулла Аджи Байрамов Терекли мектеп орталығының басшысы болып келектен алдын көп елдардан бері бетін ішкі істер органдарында қолға етіп, полковник дәрежесінде тыншайуға шыққан. Ама бұл әлде яс адамның қолынан көп зат келегін аңлап, елдаслары Зейдулла Құрман айтты, район орталығының басшысы болып келмей тілейінлер. Сайлаулардан етімісілі өткенін соң, Аджым Байрамов қолын тұрып, күнделік құлыққа кіріскен. Келдім мен 2015 жылдың октябрь айының ішінде сау осылар мені сайлағанларға, халқымға разылығымды білдіремін. Озақта мен келім мен мұнда мен Тереклерді кішке жаңыртқым келеді. Түрленісілер еткім келеді. Келуімен
орта орам едіге атын да орамында мен халқа ямырдан, қардан, елден қылау салдым. Көргендірсіз балалар школадан қайтқан заманда ямырнасынды батпасын. Екіншілей тазалықты. Баслауым мен құлымды тазалықтан басладым. Көрістім мен өзім қалқымман, орамда яшаушыларман. Школаларда, екі школада да болдым мен. Коллективларман да көрістім. Кәдіра школадын, Женебек атында школа, екі школадын да коллективларман да көрісіп, олардан баслап маслағатларын сорадым. Көп сораулар барады. Әлді шешілмен сораулар да бар. Алла бұйыртса, ішілей атырған сайын, мен түнде де сорауларды алдыңа салып қойыптым. Столымда со сорауларды мен шешерім деп ойлаймын. Тереклік мектеп көп елардан бербетін саулайын оғай халықтың маданиятының, тарихының, санияатының орталығы болып келеатыр. Ел сайында мұнда бір туыл көплігін амаламалар озадылар. Тереклігі қонақлар тек саулай Дағыстаннан туыл, бізім республикадан Ставрополь краянан, Аштархан облысынан келіп тұрадылар. Соның үшін ауылдың көркі, емтазалығы, басшының икон яваплығы болады. Тереклігі түрленіс болмаға тарық. Неге десе, бізім ауылымыз бар нағойлардында ортақ ауылдып сайламаға боламыз. Неге десе, көп қонақлар келеділер. Қайса ауылға қонақлар келсе де, бізім Терекле ауылымыздан басылайды. Аллаға шүкір күннен күнге Терекле ауылымыз түрленеді. Спайлығы яққа. Районның администрация басшысы мында орталықтың басшысы тар байланыста құлық етеділер. Сөйлігі еңіл болмаған уақытта адамдар ара тек елулық ем аңлалмық керек деп яшайды, ем құлық етеді Зейдулла Құрманович Аджбайрамов. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбуков, соң хабарлар. Черкес қаласының 5-ші гимназиясының ноғай тіл әдебиет дәрістері бойынша оқытушысы Джулиета Бештаева туған тілдің оқытушысы деген республикалық конкурсты орташылық етіп, барғылы 2-ші орынға тиесілген. Еңгішілердің бірісі мен Рабиат Кокова расып хабарласты. Джулиета Бештаувадай ұстайым терең білімлі оқытушылар икон істі бажарадылар. Олар өсіп келе жатырған арқаға ноғай тілдің әм әдебиеттің байлығын көрсетіп, оның ярасық әдеттерін білдіріп, сүйуді сыңдырып, балаларды патриотлық кепте тәрбиелеп, өз халқына юғ етеділер. Біріншілей, тілді оқытушы өзі сүймей керек. Ол зат болмаса, оқушыларды қызықсындырып, еш болмайық. Амен болсам, жүрегіме яқын болған қуаныш әкеле таған іспен яшауымды байластырдым деп бөліседі менімен Джулиета Бештаева. Джулиета, туған тіл бойынша елдің оқытушысы деген конкурсты қатнасатаған бар оқытушылар менің ойымша өз ісіне, балаларға, педагогика қызмет қылып келетін инсанлар деп санаймын мен. Сондай амалламалар оқытушыға өз күшіне баға бермеге, өз күшін сынамаға жолдарды ашады. Солды да бұл конкурс сізге не берді? Сіз қай темамен сөйледіңіз? Мен өзімге мұрат еттім, со бір ноғай әдеттілердің біреусін бір ару етіп көргістермен деп. Со әдеттілерді көргістім, әше мұрадыма еттім, мұрадымды толтырдым. Мен Навруз келді Мубарек деген икон темады алдым, соны көргістім. Балалар да со әдеттілерді көрділер, аңладылар. Өзлерді 21-ші, 18-ші мартта біз конкурсты озғардық. 21 мартта менің өзім ноғай кішкей балаларым бүгін бізім икон байрамымыз деп менің өзімді келіп құтлап кеттілер. Бе икон көкроклі болдым, ма ярады сөйтіп еткендер балалардың. Джулиета Бештаувадың белгілеуінше туған тіл бойынша елдің оқытушысы деген үкіметлік амаллама өз ісілерін яратушылықлық кепте түзетаған оқытушыларды белгілеу өмдемеулеу, міллет тілдердің сыйын өстіру көтеру бойынша икон пайдасына келеді. Өкінішке бұғын өз тілін білмеге сүйет аған, өз тілін білет аған, өз тілінде сөйлейт аған ясарқадың саны күннен күнге кемейді. Солды да тілімізді сақылау бойынша қайдай қарарларды қарамаға керек деп ойлайсыз? Тілді сақылау үшін тіл ноғайша сөйлемеге керек. Аналары, атайлары, авайлары. Міне сөйлі ауылға көп бараман, мен бек юрогым ауырыйды, икон есілі адемлер. Кішкенеке еендерімен орысша сөйлесілер. Мәтәуін не сөйлесті орысша, ноғайша сөйлеміңізді. Қайым білмеймен анасы атасы сөйлейді, бізді сөйлейміз. Ондай затты етпе керекті о терісі зат. Анасы атасы орысша сөйлеуін заманда да абайларына, атайларына икон тілек ноғайша сөйлесінлер.
орыс тілін олар білейіктілер, школда да білейіктілер, садикте де білейіктілер, тек ноғай тілін мұтяқлар. Өзімізді бек аз боламыз. Бек тілегім абайларға, атайларға ноғайша кішкенеке енлермен сөйлемеді. Джулета, ноғай тіл әм әдәбиет дәрістерін беретаған оқытушыларға, балаларға, ата-аналарға қайдай ораулар, қайдай маслағатлар айтар едіңіз? Юрогымды үйкөнеттеділер, ясаталар, ясаналар келіп, қайтып үйретейік, зат етейікті, қайтып етпей керекті, со балаларымыз бізім ноғайша сөйлемеге керек етті деселер. Мен өзімше білгенімше үйретемен, міне өзім конкурсқа әзірленетен заманда, міне интернет деген бек ару зат екен, со заманда аңладым, бек көп затлар ноғайша да бар, икон сөзліклер де бар. Соны аналарман, аталарман бірге балалар үйренсөлер, со сөзлерді. Бізде анаған өзімізше аңлатып, өзімізше үйретуге келдік. Рабиат Кокова, Аслан Баташев, соңғы хабарлар. Балалар үшін ұйғыланған язғы тыншаю кампаниясы июнь айының 4-нен басланған. Бүгінгі күнде республикамыздың көплеген мектептерінің қалауында лагерлер құлығы теділер. Ноғай районынан Аримат Матакаева хабарлайды. Правительствоның ведомстволар ара түзілген комиссиялар мен республикада орнасқан тыншайы учрежденелерін тергеу көзлеу істер болдырылғаннар. Сондай болып, от шығу қауіпсіздігін санитарлық әлін тергеу істерді озғарылғаннар. Мектептердің қалыбында түзілген лагерлер Ноғай районында да заманыма құлығы басылғаннар. В нашем районе функционирует 5 пришкольных лагерей. Біздің районда мектептердің қалыбында ашылған 5 лагерь құлығы теді. Олар Еркен Шахар поселогында 55 балаға, Икон Халқ ауылында 45 балаға, Еркен Халқ ауылында 34 балаға, Адил Халқта 25 балаға, ем Еркен Юрт ауылында 25 балаға қарарланған. Біздің тербиянушыларымыз, оқытушыларымыздың білімлерін өстіру институтында білімлерін өстіргенлер. Балалар болса бірінші шеретте көп балалы әйелдерден, осал яшайтағанлардан, ата-аналары құлық ететағанлардан, емігі оқитағанлардан сайланғанлар. Икон Халқ ауылында орнасқан орта мектептің қалыбында құртқашық деген язғы лагері әр елдағындай болып, биылда заманыман өз құлығын басылған. Мұнда келетаған балалардың көбісі былтырда бір айдың бойында оны жоқлағанлар. Балалардың естерінде қызықлы экскурсиялар, кешіліклер, сахнада өзлеріме салынған спектакльлер қалғанлар. Тербиялаушылар болса, бұйылғы тыншайуды да есте қалғандай қызықлы етпеге дәурен әділер. 45 бала келеді елда да, 21 күн құлығы теміз. Онда 4 тербиялаушы сілейділер балаларман. Балаларман көп қызықлы амалламалар озғармаға мұрат етеміз. Қазаншы Бұлар Аскелдиева бұл мектепте көп иллардан бері құлығы өтеді. Оқу илында да, язғы тыншайында да, балар толысынша тамақланмаға керегін аңлап, дәмілі ас асып сабилердің көңіліне етпеге шалысады. Ар бір балаға күніне 100 мет ақша выделяция етеді. Со 100 меттің ішінде бізде ертең асымыз, үйлі, үйлі ауа еңіл ас береміз. Балалық ең нәсіплі шақ. Сол шақты есте қалдырар үшін онадай көпте керек тұл. Таза ауа мезгілмен ас ішу қызықлы программа емелветті елдасылар. Язғы лагерлерді ғонланған тербиялау құлықлар балады, оның ұшқы дүниясына көре ямағаттың яшауында қарыстыруға, спортқа, тура, таза яшауға тартуға қаратылады. Маға бек ярайды, мұны екінші күн уже келетаным. Маға бек ярайды лагерде. Біз күн сайын ойнаймыз. Озған елда да кегемен ойнап, ойнағамыз. Футбол, крокодил. Психологлардың айтуларына көре, язғы тыншайуларында балалар өздерімен ясылармен айқасып үйренеділер. Ден қарулы қарғанларынан босайлар. Балалардың шаушуласып ойнайтағанлары, насыплы күлкілері бұл ақиқатты тағы да біргере беркітеді. Язғы каникулар балады яңы социалық байланысларға тартудың, танысулардың, яратушылық потенциалын ашықлаудың заманы болады. Соның үшін язғы тыншайуды ұйғынлау білімлендірудің айырылғысыз кесегі, оны тиісті сыншы ұйғынлау үйкөндердің борышы болады. Алимат Матакаева, Аслан Баташев, соңғы хабарлар. Сөйлеп болса, бізім кешкі эфирде болайық берулерімізден қысқа үзіктерді қарама боласыз. Білдіру бөлігі болса, өз құлығын бітірді. Мен болсам, сізбен керек имады имаманласаман, яқшылықпен қалыңыз.